Армысыз көрермен, эфирде 24 кезет арнасының жаңалықтары жариясы мен Алия Шермағанбет. Ресейден асары көлемінде алаяқтық жасады деген Қазақстан азаматы экстрадицияланды. Ол 2019-2020 жылдар алығында кәсіпкерді алдап, сеніміне кіру арқылы арам пиғылын іске асырған. 53 миллион тенге шамасында арнайы техника мен көлікті 35 миллионға сатып, ірі көлемдегі қаражатты жымқырған, әрі қарай шетелге қашып кеткен. Кейін халықаралық іздеу жарияланып, биыл шілде айында ол Санкт-Петербург қаласында ұсталды. Қазір Қазақстан бас прокуратурасының сұрауы бойынша елге қайтарылды. Қазіргі уақытта күдікті Петропавл қалалық тергеу изоляторына қамалды. Айыпталған қылмыс үшін мүлкі тәркіленіп 5 жылдан 10 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Қайтарылған активтердің тағы 8 миллиард теңгесі әлеуметтік нысандарға бағытталды. Үкімет президент тапсырмасы мен бұл жолы Ақтөбе қаласында ерекше балаларға арналған арнайы балабақша салуға шамамен 7,8 миллиард теңге бөлу туралы шешім қабылдады. Балабақша 300 ерекше балаға арналған. Мекеме балғындарды оқытып, дамыту үшін барлық қажетті заттармен жабдықталады. Облыста бүгінде ерекше білім беруді қажет ететін 3-тен 6 жасқа дейінгі 2523-тен астам білдіршін бар. Олардың 1320-сы мектепке дейінгі біліммен қамтылған. Қазір облыс бойынша 4 арнайы түзету балабақшасы жұмыс істеп тұр. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша қайтарылған активтер қаражаты есебінен әлеуметтік нысандардың құрылысын қаржыландыру жалғасады. Садик болса, біздер мысалға, ол бала социумға үйренеді, ол бала жаңағы балдармен қарым қатынасты, күн тәртібі, соның барлығы, мысалға, басқа да сабақтар, логопед, дефектолог, жаңағы АФК сабағы бәрі бір жерде болар еді. Президентіміздің қолдауымен осында ерекше балаларға арналған балабақшалар егерде көбірек салынатын болса, әрине ол жаңағы қуантарлық жағдай. Ақтөбе қаласындағы арнайы балабақшалардағы орын тапшылығына байланысты 1203 бала қазіргі таңда мектепке дейінгі ұйымдармен қамтамасыз етілмеген. Бұл мәселенің шешімін табу мақсатында қаржы мәселесі де өзінің шешімін тауып отыр. Яғни арнайы балабақшаның салынуы бұл 300 ерекше баланың мектеп жасына дейінгі біліммен, тәрбиемен қамтамасыз етілуге, сонымен қатар түзету, дамыту көмегін алуға толық мүмкіндік береді деп ойлаймын. Емханаға қаралатын науқастар үшін биометриялық тексеріс жүйесі енгізілді. Дәрігер қабылдауына келген әр науқас Face ID және веб-камера көмегімен расталады. Мұндай жүйе науқастың емханаға келген-келмегенін, сондай-ақ дәрігерге қаралған-қаралмағанын көрсетеді. Яғни жалған есептеу болмайды және бюджет қаражатымен сақтандырылған азаматтар жарналарының мақсатсыз жұмсалуына жол бермейді. Жоба әзірге пилоттық режимде жұмыс істейді. Жыл соңына дейін осындай жүйе Елордада 48 емханада іске қосылады. Денсаулық сақтау министрлігі келер жылдан бастап республиканың барлық емханаларына енгізбек. Тамыз айының аяғынан бастап, біздің ең алғашқы біздің осы орталыққа Face ID енгізді. Face ID-дің көмегімен біз науқас нақты түрде приемда болды ма, болмады ма, соны анықтайды. Face ID бар. Face ID болғандықтан ол науқас айталмайды, мен приемда болған жоқпын, бұл приписка деп, өйткені біз суретке түсіріледі, суретке түсіріліп расталғаннан кейін, бірақ запис түсіріледі. Қазіргі таңда цифрландыру жүйесі қарқынды дамуда, сол себепті біз ондайға үйреніп қалдық. Face ID адамның жеке басын куәландыратын жүйе болып табылады ғой қазіргі таңда. Сол себепті ешқандай ыңғайсыздық тудырмайды, керісінше тиімді деп ойлаймын. Биыл Шығыс Қазақстан облысында 29 елді мекен интернет желісімен қамтылды. Дегенмен өлкеде әлі де бұл игілікке қол жеткізе алмай отырғандар жетерлік. Әсіресе адам саны 100-ден кем, шалғайдағы ауылымақты сандық технологиямен қамту біршама қиындық тудырады дейді мамандар. Енді оның да жолы табыла бастаған, қазір тау арасындағы кей ауылдарға антенналы діңгек құрылғы орнатылып жатса, енді біріне спутник қойылады.
Шығыс Қазақстанда жалпы 357 елді мекен болса, соның 155-іне әлі интернет желісі жеткен жоқ. Салық басқарма бұл көрсеткішті азайту үшін кезең-кезеңмен жұмыс істеп келеміз дейді. Мәселен, Феклистов тау арасындағы ауыл. 5 жыл бұрын осында көшіп келген кәсіпкүл Қабылдың айтуынша, ғаламтордың жоқтығы әсіресе мұндағы оқушыларға батады. Балалар қосымша тапсырмалар орындап, түрлі сайыстарға қатысу дегенді мүлдем ұмытты дейді ол. Ал қыста ақтүйек боранда қашықтан сабақ оқу тіпті мүмкін емес. Интернет ондай жақсы емес. Дұрыс емес негізінен. Балаларға да қиын, сабақ қараған кезде қиналып қаламыз. Енді интернет болса да бәріміз де күтіп жүрміз. Интернет болса жақсы болар еді. Феклисовтың тура іргесіндегі Северный ауылы да байланыс аясынан тыс жерде. Дегенмен биыл мұндағы жұрттың арманы орындалатын сыңайлы. Дөң басына антенналы мачты діңгек орнатылды. Сандық технология тетігін күтіп жүрген Надежда Пакидова бұл жерге мамандармен бірге келіп, ақылды құрылғыны өз көзімен көріп шықты. Обещают нам сделать связь. Енді бізге сапалы интернет қосылады деп уәде беріп жатыр. Соған сеніп отырмыз. Өйткені осы заманда әлеуметтік желіге тіркелмей, оның мүмкіндіктерін пайдаланбай отыру дұрыс емес. Бізде жастар да заман ағымынан қалыспауымыз керек. Связь там есть в этих селах, помимо... Мына антенналы мачты діңгекке электр желісін тартып, техникалық жағдайын реттеу ғана қалды. Яғни жыл соңына дейін Феклистов пен көршілес Северный ауылы интернет желісіне қосылады. Жалпы осы Алтай ауданында республикалық күре жол бойында осындай 8 діңгекті антенна қойылады. Бұл туристерге де сол маңдағы елді мекен тұрғындарына да қолайлы. Сонымен биыл облыстағы 29 ауыл әупірімдеп цифрлық дәуірге ілікті. Дегенмен адам саны 100-ден аспайтын елді мекендер үшін мұндай мүмкіндікке жету қиын. Вместе с тем у нас есть трудности. Это малонаселенные, труднодоступные селы. Ондай 36 ауыл бар. Ол жақта азда болсын халық тұрады. Сондықтан ұмытпаймыз, биыл сондай 6 елді мекенге спутник қолдануға тура келді. Яғни ол жерден 50 шақырым қашықтыққа дейін интернет қол жетімді деген сөз. Бұл жоба Марқакөл Күршім аудандарында іске асты. Облыстағы барлық ауыл аймақ 2027 жылға дейін интернетпен қамтылуы тиіс. Бірақ мамандар бұл межені мейлінше жақындатуға тырысамыз дейді. Мәселен, қазір сапалы ғаламтор желісін тарту үшін Шалғайдағы 158 мектепке Starlink желісі қосылды. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, 24 кезет. Киберволонтерлер іске кірісті. Жетісулық полиция жастарды зиянды химиялық қоспан сатқан әрі жарнамалаған дүкендерді әшкерелеуге баулып жатыр. Биыл өңірде есірткі сатқан 90-ға жуық сайттың жұмысын анықталған. Бірақ интернет дүкеннің бірі жабылып жатса, екіншісі ашылып жатады. Сондықтан құзырлы орган өкілдері белең алып бара жатқан қылмыспен жұмыла күресуіміз керек дейді. Киберволонтер қозғалысына IT мамандығында оқитын 20 студент қабылданды. Олар есірткі сататын сайттар мен әлеуметтік желілерді анықтап, көп қабатты үйдің қабырғасына жазылған жарнамаларды UPN Жетісу деп аталатын полицейлердің Telegram чатына жіберіп отырады. Мен мақсатым қазіргі кезде наркотик таратушылар өте көбейіп кетті. Мен солармен күрескім келеді, қоғамға көмектескім келеді. Осы қазіргі дертті наркотиктің таралуын тоқтатқым келеді. Адам ағзасын улайтын химиялық қоспалардың бәрі онлайн дүкен арқылы саудаланады. Оның ұйымдастыру үшін ұстау қиыннан қиына. Себебі басшылар шетелде, ал қара жұмысшылары өзіміздің қара көздеріміз дейді саладағылар. Биылдың өзінде облыс полицейлері қылмыстық жолмен табыс тапқысы келген 67 адам ұстаған. Жыл басынан бері 450-ден аса әртүрлі есірткі заттар тәркіленді. Оның ішінде 58-ден аса синтетикалы есірткі. Жыл басынан бастап екі подпольный нарколаборатория ашылды. Біреуісі өзіміздің полиция қызметкерлерімен, біреуісі ұлттық қауіпсіздік қызмет департаментімен ашылып жойылды. Есірткі сататын сайттарды анықтап, оның жабылуына атсалысқан жастарға келер жылдан бастап сыйақы беру жоспарланған. Сол арқылы полицейлер қоғам белсенділерін ынталандырып, нашақорлыққа қарсы күресті күшейтуді көздеп отыр. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, 24 кезет, Жетісу облысынан. Бүгін таңертеңгі мәлімет бойынша теңге құны 1 ақш долларына шаққанда 495-95 теңгеге саудаланып жатыр. Жалпы ұлттық валюта бағамы қалай құбылады? Алдағы уақытта қаржы саласында қандай өзгерістер болуы мүмкін? Осы және өзге де сауалдарға қаржы сарапшысы Айбар Олжаев бізге дәл қазір тікелей байланыста жауап бермекші. Күтіп отырмыз. Менің даусым естіліп тұр ма, Айбар Мырза? Қайырлы күн. Қайырлы күн, естіліп тұр. Өзіңіз естігенде, енді мына ақштағы президент сайлауы біраз дүниені өзгертетін тәрізді, иә? Дегенмен басы шулы болғанмен, артық қалай болары тағы белгісіз болып отыр ғой. Енді
мұнай бағасы төмендесе өзгерістер болуы да ықтимал, я? Енді дәл қазіргі уақытта доллардың теңгеге шаққандағы бағамы 496-ға жақындауы нені білдіреді? Алда бұл жалпы қалай болмақ? Сұрағыңызға рахмет. Жалпы доллар қатысты бүкіл әлемдегі валюталар құлауда. Ол біздің теңгенің коррекциясы, ол бір Қазақстан экономикасы дәл қазір әлсіреп қалды. Қандай да бір қиындыққа ұшыратқаны ешқандай білдірмейді. Бұл сыртқы таза фактор. Өйткені Трамп әубастан өзінің экономикалық бағдарламасында федералды резерв ставкасын жоғары көтерем, доллардың құнын көтерем, және америкалық компанияларға нарықтан преференциялар берем деп өзінің әдісін берген болатын. Трамп келгелі бері бірден сол ралли жалғасты. DXY көрсеткіші бар, ол доллардың әлемдегі алты валюта, мықты алты валютаға деген индексі 106-8-ге жеткен. Бұл енді рекордтық шеген көрсеткіш, демек еврода, иенада, юаньда, оның бәрі долларға құлауда. Мысалы, евроның өз бір айдың өзінде соңғы 2.17%-ға құлап кетті долларға түсті. Әрине теңге олар осы үлкен дүрмектің ішінде, сондықтан теңгенде кішкене долларға түсті әлсіреуін біз байқап отырмыз. Бұл теңгенің әлсіреуі емес, бұл доллардың күшеюі деп айтуға болады. Бұл Трамптың енді ФРС пен федералды резерв жүйесімен ставкасы бойынша айқасы қалай болады? Федералды резерв жүйесі Трамптың ставканы көтер дегеніне көне ма? Соған қатысты болады. Өйткені мұнай бағасы қазір 71 баррельден 71 доллар шамасында қатты құлап кеткен жоқ. Сондықтан таза осы ставканы өсіру, өсірмеу бойынша әңгімелер төңірегінде болып отыр. Енді біз теңгеге қатысты қандай картина көре аламыз? Бірі ставкасы 470-ді қалып отырса, мұнай бағасы 71 қалып отырса, бізде ішкі ұлттық банк интервенция туралы қатты бір шок болса интервенция жасаймыз деген, бірақ интервенция жасамайық. Бізде қазір биржада осы айда біз 1.3 миллиард долларды конвертация жасаймыз. Ұлттық қордан ол теңгеге ауыстырылады, ол үлкен теңгеге көмек болады. Одан бөлек алтын валюта қорынан 140 миллион доллар ауыстырылады теңгеге. Ол енді жоспарлы жұмыс. Дәл осы кезде ЕМПФ активтеріне доллар алынбайтын болды. Осы қазан айынан бері, осы қарашада ЕМПФ активтеріне доллар сатып алынбайды. Демек, теңгеге деген сұраныс осы аптада күшейеді, өйткені налоговый неделя дейді. Дәл осы 20-сы күні салық аптасы басталады, бүкіл біздің экспортерлер долларларды теңгеге айырбастайтын болады, өйткені салық төлеу керек теңгемен. Осы аптадан бастап, кішкене теңгенің қайтадан өз позициясына оралуы 480 болмайды әрине, 490-492 қайтып оралуы мүмкін. Өйткені ұлттық банк өзі айтып отыр, осындай фундаменталды қатты бір өсетін теңгенің құлайтын негіз жоқ, бірақ қатты бір шоқ болса интервенция жасаймыз, бірақ қазірдің өзінде біздегі жасап жатқан конвертациялар, олар теңгеге үлкен көмек беруі керек. Салық аптасы өзінің бір 7 күн жүреді, 7 күннің ішінде бір импульс береді теңгеге, сондықтан 490-ға қайтып оралу коридоры сол мүмкіндік бар. Жақсы. Енді жұрттың көбі депозитке ақша салады, иә? Жалпы депозитке елдің сенімі көбейген қазір. Енді ал доллардың ақырындап көтеріле түсуі осы ақшасын депозитте ұстайтындар үшін күмән туғызбай ма? Енді ол жылдың басы мен жылдың аяғы бойынша жаңа нені алады олар. Жылдың басында мысалы бірінші қаңтар күні доллар мен теңгенің арасындағы курс қандай болды, және 31 желтоқсан жылдың аяғында қандай болды. Соның арасында қанша пайызға құнсызданғанын қарау керек. Онда біздің жылдың басындағы осы жыл бітсін, одан кейін қараймыз. Сонда осы құнсызданудан теңгенің депозитін беріп отырған ставкасы артық па, жоқ па, соны қарау керек. Егер мысалы теңгеде 14-15 дейік, шамамен 15% жылдық несі, ал құнсыздану 15-ке жетпесе, онда теңгемен депозиттер бәрібір тиімді болып қала береді. Өйткені бізде долларлық депозиттер ешқандай 0.4, 0.5, 1.1 енді ол тым үлкен ставка, ондай ешқандай кірістілік бермейді. Доллар тек қана доллар елде депозитке салсаңыз тұра береді, біздің банктер ондай кірістілік бермейді. Сондықтан құнсыздану процентін қарап, ставканың теңгенің депозитінің процентін қарап салыстырса, сол кезде анықтауға болады. Көрейік оны жылдың аяғында. Жақсы, жалпы енді осы теңгенің тұрақты болу үшін не істемек керек? Цифрлық даму осы жерде мына жасанды интеллектіні пайдалана аламыз ба? Енді жасанды интеллект бізге экономиканы көлеңкеден шығаруға мүмкіндік береді, және салық базасын арттыруға мүмкіндік береді. Бұл негізі теңгеге конвертацияның көбеюімен, теңгенің конвертацияның көбеюімен кішкене көмек беру керек. Бізде көлеңкелі экономика азайса, салық базасы көбейсе, онда біздің теңгеміз тұрақты болады деп ойлаймын. Бірақ біз дәл қазір екі сыртқы факторға қатты тәуелдіміз. Біріншісі ол әлемдік шикізаттық баға,
Біз оған 100% тәуелдіміз. Біз қаншама нәрсені цифрландырып жасасақ та, мұнайдың бағасы құлап кетсе, біз теңгеміз ештеңгені ұстап тұра алмаймыз. Екіншіден, доллардың ішкі күшеюі. Америка Құрама Штаттарының қолында үлкен бір құрал бар. Олар бізбен оны санаспайды. Олар экономикасына жақсы керек десе, доллар түсіріп жүре алады. Экономикасына керек кезде доллар көтере алады. Бізден ешкім сұрамайды, сондықтан біз оған тәуелдіміз. Осындай екі факторлар сыптан. Қазір Трамп доллардың құнын көтеремін дейді. Сонда оның ұлттық экономикасында өсу болады. Және ол инфляцияны түсіргісі келеді. Осы ФРС ставкасын 6-ға дейін жеткізген, мысалы, онда доллар қатты күшейеді. Жақсы жалпы уақыт көрсетеді дейсіз ғой енді. Теңге әлсіреген жоқ, демек доллардың құны өсті. Теңге әлсіреген біздің экономикамызда бір шок болған жоқ. Мұнай бағасы түсіп кеткен жоқ. Доллар күшейіп жатыр, доллар теңге ғана емес, және еуроға да, юаньда тура теңгенің қазір көріп жатқан нәрсесін, юаньда, иенада бәрі көріп отыр. Жалпы қатты әсер ете қоймас деп үміттенеміз. Бізбен тікелей байланыста болып, сұрақтарымызға жауап берген қаржы сарапшысы Айбар Олжаев мырза болатын. Рахмет сізге, аман болыңыз. Біз жаңалықтарымызды одан ары жалғастырамыз. Шетел жаңалықтарына ойсамыз, бүгін таң атпастан Израиль Газа секторының солтүстігін бомбалады. Әуе шабуылынан Бейт-Лахия қаласында 30 адам қаза тапқан. Аурухана басшылығына сілтеме жасаған рейд агенттігінің хабарлауынша тағы ондаған палестиналық жараланды. Бірнеше тұрғын қиранды астында жатыр, сондықтан құрбандар қатары өсуі мүмкін. Соққы тұрғын үйлерге жасалған. Израиль билігі террористік нысандарды бомбалаймыз деген желеумен палестиналықтарға алдын ала ескерту берді. Израиль тарапынан екі сарбаз ажал құшқан. Израиль Ливан астанасы Бейрутқа да зымыран атқылады. Қаланың орталығындағы Мар Ильяс көшесі бомбаланып, екі адам көз жұмды, тағы 9 жараланған. Бұл туралы араб елінің денсаулық министрлігіне сілтеме жасаған рейтер агенттігі жазды. Бұдан бөлек Израиль әуе соққысымен осы Бейрутта Хизболла қозғалысының медиа-коммуникация басшысы Мухаммед Афифтің көзін жойды. Ол ұзақ уақыт бойы бұрынғы бас хатшы Хасан Насраланың кеңесшісі болған. Ресми Тель-Авив әзірге түсініктеме берген жоқ. Бүгін Еуроодақ Израильмен саяси диалогты тоқтата тұру мүмкіндігін талқылайды. Кеңес отырысына ұйымға мүшелердің сыртқы істер министрлері қатысады. Олар жиында Израильге шара қолдану туралы шешім шығарады. Саяси қатынасты өзгертуге қатысты кез келген ұйғарым еуропалық дипломаттар тарапынан бір ауыздан мақұлданады. Бұған дейін Еуроодақтың бас дипломаты Жозеп Боррелл ведомство басшыларына тиісті хат жолдап, Газа секторындағы қақтығыс кезінде адам құқықтары мен халықаралық құқық өрескел бұзылғанын атап өтті. Бүгін Бразилия жоғары мәртебелі меймандарды қабылдайды. Рио-де-Жанейро қаласында G20 саммиті өтеді. Оған үлкен 20-лық елдерінен бөлек тағы бірнеше мемлекеттің көшбасшылары қатысады. Олар кедейлікпен күрес, Біріккен ұлттар ұйымы, халықаралық валюта қоры секілді жаһандық институттарды реформалау мәселелерін талқылайды. Саммиттің екінші күні мемлекет басшылары энергетика саласын сөз етеді. Себебі ауаға тарайтын көмірқышқыл газы шығарындыларының басым бөлігі дәл осы үлкен 20-лық елдерінің үлесінде. Францияда шаруалар бас көтерді. Трактор мен жүк көліктеріне мінген фермерлер Париждегі жолдарды жауып, ел үкіметіне наразылық білдірді. Шерушілер Еуроодақ пен Латын Америкасы елдері арасындағы еркін сауда келісіміне қарсы. Шаруалардың айтуынша, бұл ынтымақтастық кәрі құрлықта әділетсіз бәсекелестікке жол ашады. Арзан импорттық тауарлар кесірінен өнімдер өтпей, пайдадан қағыламыз, дейді олар. Екі жақты келісімге алдағы G20 саммитінде қол қойылуы мүмкін. Егер құжат қабылданса, оңтүстік Америка елдерінен келетін ауыл шаруашылығы өнімдеріне баж салығы төмендетіледі. Еуроодақтың оңтүстік Америка елдерімен еркін сауда келісім жасасу жөніндегі келіссөзі 1999 жылдан басталады. Ақшта жел кесірінен орман қайта өртенді. Салдарынан Нью-Йорк штатындағы Орик елді мекенінің тұрғындарына қауіпсіз жерге көшуге тура келді. Қазір аймақта тілсіз жауды ауыздықтау шаралары жүріп жатыр, оған ондаған маман тартылған. Осыдан бір ай бұрын дәл осы жерде болған орман өрті кезінде бір адам көз жұмған еді.
Еуропарламент орман ағаштарын кесуге қарсы күрес туралы заңды қабылдауды бір жылға шегерді. Депутаты құжаттың бұрынғы мәтінін қайта қарап, өзгеріс енгізуге шешім қабылдады. Заң келер айда күшіне енуі керек. Құжаттың бастапқы нұсқасында какао, кофе, соя, сыр еті, пальма, май сияқты ағаш кесу арқылы өндірілетін тауарды Еуропалық одаққа импорттауға тыйым салу қарастырылған. Сөйтіп билік өнімнің Еуроодақ белгілеген агроалқапта өсірілген бақылай алады. Бірақ Бразилия, АҚШ, Малайзия, Индонезия және Индонезия елдері Еуроодаққа жеткізілетін өнімнің толық ашықтығына кепілдік беруге дайын емес екенін мәлімдеді. Экстремалды күн райы құбылыстары климаттың өзгеруімен байланысты. Табиғи апаттардан кейінгі 10 жылда әлемдік экономикаға 2 триллион доллардан астам шығын келген. Халықаралық сауда палатасының ғалымдары 2013 жылдан бері 6 құрлықтағы табиғи апаттарды зерттей келе осындай қорытынды шығарып отыр. Кейінгі 10 жылда экстремалды ауа райы әлемде 1,5 миллиардтан астам адамның өміріне әсер етті. Ал шығын орасан зор, 2 триллион доллардан асады. Халықаралық сауда палатасының мәліметінше, табиғи апаттардың шамамен 4000-дайы толассыз жауын шашын. Дауыл және тропикалық циклондарға ұласып, дүние жүзі елдерінде көптеген үйлер мен кәсіпорындарды қиратқан. Климаттың өзгеру әлемдегі ең өзекті мәселенің бірі. Оны соңғы 10 жылдың деректері айқын көрсетіп отыр. Экстремалды ауа райынан әр елдің экономикасына көп шығын келуде. Сол себепті жаһан елдері климаттың өзгеруімен күресу үшін шұғыл шаралар қабылдауы қажет. Соңғы 2 жылда экстремалды ауа райы құбылыстарынан жаһан елдеріне келген залал 450 миллиард доллардан асты. Бұл алдыңғы 8 жылмен салыстырғанда 19%-ға жоғары. Климат жөніндегі маман Клэр Барнс онымен тиімді күресу жолының бірі баламалы энергия көздерін дамыту дейді. Жер бетіндегі бүкіл апаттар қазба отындарын жағудан туындап отыр. Бізде бұл процесті тоқтату үшін барлық қажетті технологиялар бар. Оларды тезірек енгізуіміз керек. Сонымен қатар жаңартылатын энергия көздерін дамыту және атмосфераға зиянды заттар шығарудан бас тарту қажет. Біз атмосфераға зиянды заттар шығаруды тоқтатуға міндеттіміз. Әлемнің жылынуымен бірге экстремалды ауа райы құбылыстары жиілеуде, әрі олардың күш алуына себеп болады. Зерттеуге қарағанда, кейінгі 10 жылда табиғи апаттардан ең көп зардап шеккен АҚШ, Қытай және Үндістан. Мысалы, өткен айда АҚШ-та Хелен мен Милтон дауылдарынан келген шығын 50 миллиард долларға жетті. Мамандардың айтуынша, бұл Катрина, Сэнди және Харви дауылдарының тигізген залалымен бірдей. Динара Орынтай, 24 кезет. Елде қысқы маусым басталды. Жылу кезінде оқыс оқиғалар көбейет. Төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында сала мамандары түрлі рейдтер өткізіп, тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп ақшатыр. Өрт қауіпсіздігі шараларын студия қонағымен талқыласақ деймін. Төтенше жағдайлар министрлігі өртке қарсы қызмет комитетінің бас маманы Елдос Зияда. Студиямызға қош келдіңіз, Елдос мырза. Енді айтып жатырмыз, қыс маусымы басталды. Осы кезден өздеріңіз енді халықпен бірге жұмыстанып жатқан шығарсыздар, иә? Насихаттау жұмысы, нені ескеру керек, нені ескермеу керек деп. Жалпы қысқы жылу маусымда тұрғындар ең бірінші нені ескеру керек? Тұрстан бастайық. Әрине, жылу беру маусым басталғаннан кейін бізде пештер қолдана бастайды. Негізгі жұмыстар әрине, жылу беру маусымы басталмай тұрып жасалу керек. Егер де пеште бір қандай да бір ақау болса, мысалы, егер де пеш жылыту құрылғылары осы ауыл жатады, орталық Қазақстан, солтүстік, батыс Қазақстан негізі қолданылатын, оны ақау болса, қолдануға мүлдем тыйым салынады. Ал енді біз тағы да бір жұмыстардың бірі бұл құбырлар, мұржа мен құбырлар тазалау. Мұржа мен құбырларды жылыту маусымы алдында тазалану. Және де, мысалы, егер де ол жылу беру пештері болса, 3 айда 1 рет тазалану керек. Ал екінші түрлі пештер бар бізде, ол көп жағатын, печка неделька дейді, орысша айтқанда, ол жерде жағу 2 айда 1 рет мұржалар мен құбырлардың тазаланып тұру керек. Және де тағы да бір ескеретін жайт, ол бізде, мысалы, от жанып тұрған пешті қолдануға, қараусыз қалдыруға болмайды, және ол қарауды біздің жаңағы балаларға қалдыруға болмайды. Тағы да бір айта кететін жайт, ол көбінесе біз көмірмен жылытылады. Көп өңірлерде біздің сол көмірмен жылыту кезінде және оны сақтау ережелері бар өзінің. Ол көмір өздігінен жану фактілері өте көп тіркеледі. Сондықтан көмірді жанғыш жаңағы үйлер мен басқа да жанғыш материалдардан 8 метр қашықтықта арнайы бір өзінің жерде сақталу керек. Және де күл
келетін болсақ, егер де жаңағы отшаның шыққаннан кейін күлдерді арнайланған жерлерге төгіп, оның үстінен сумен жаңағы сөндіру керек. Ал енді тағы да бір пешке келесі, пешке қатысты айтатын жайт, ол пештердің жанында қандай да бір заттарды, киім-кешектерді кептіруге болмайды. Және де пештен өте жақын арақашықтықта жанғыш материалдар, газ баллондар болсын, тағы да басқа жанғыш материалдар сақтауға болмайды. Жаңағы пештің алдында арнайланған өзі притопочный лист дейді, орысша айтқанда арнайланған жаңағы табақша бар. Сол жерге мысалы жаңағы көмір немесе басқа да жанғыш материалдарды салып қоюға болмайды. Және де бізде тағы да бір көп кездесетін жайт, ол пештерді тез жағам дейді да, оның ішіне әртүрлі жанғышына сұйықтықтарды құйып жеру арқылы жаңағы пешті тезірек жағам деп, содан да жаңағы күйік алып жатады. Ол да бір енді ең маңыздыларының бірі, бұл жаңағы улы газ дейміз, орысша айтқанда угарный газ. Оның шығу себептерінің бірі бұл пештердің ақаулығы. Егер де пештерде бір қандай да бір ақау, ол дегеніміз мысалы жарықтықтар немесе жаңағы есіктерінің дұрыс жабылмауы болса, ол пештерге аса назар аударып, оны тез арада жаңағыны өрт қауіпсіздік талаптарына сай қылу керек. Өйткені оның кесірінен улы газдың ең қатерлісі, оның түсі де иісі де болмайды. Ұйықтап жатқан адам оны сезбей де қалып, оянбай қалатын жағдайлар өте көп кездеседі. Және де егер де мысалы сіздің үйіңізде қандай да бір басыңыз айналуы немесе құсқыңыз келсе, ол да бір жаңағы улы газ бен угарный газдың жаңағы уланғанының бір белгісі болып табылады. Ол арада тез арада сыртқа шығып 101 және 112 нөмірлеріне хабарласу керек тұрғындар. Жақсы. Жалпы енді рейдтер жүргізіп жатыр деп жатырмыз ғой, бірақ енді өртке қарсы жалпы қандай қауіпсіздік шараларын өткізіп жатырсыздар? Енді ең бірінші рейдтік дейміз, сол рейдтік шараларды ешкім, о, ең бір жаңа халықпен... Осыны ашып айтып берсеңіз, рейдтік шараларда. Рейдтік шаралар негізінен жазда тамыз айынан басталады. Ол өрт қауіпсіздік акциясы дейміз. Тамыз айынан бастап біз негізгі әлеуметтік осал топтар дейміз ғой, көп балалар, аналар, жаңағы зейнеткерлер, соларға негізделеді. Негізгі ең бірінші этапы дейміз ғой, бірінші этап сол әлеуметтік осал топтардың үйлеріне. Ол жерлерде тағы бір жұмыстардың бірі улы газ датчиктарын орнату болып табылады. Ол улы газ датчиктары жергілікті әкімдіктер мен кәсіпкерлердің жаңа спонсорлық көмегі ретінде тегін орнатылады. Ол батарея арқылы жұмыс жасалады. Ол жаңағы улы газдың концентрациясы жоғарылаған кезде өзінің арнайланған белгісі болады, белгі береді, сол кезде сыртқа шығып, және 112 және 101 номерлеріне хабарласу керек. Бір негізгі жұмыстар. Және де, егер де қандай да бір консультация керек болса, пештерін, или пеш, біздің қызметкерлер жүрген кезде пешті қарап беруде жұмыстар жүргізіледі, оны қалай дұрыс қолдану керек бойынша да жұмыстар жүргізіледі. Негізгі сол рейдтік шаралар кезінде біз осы халықпен тікелей жұмыс жасап, жаңағы үйлеріндегі пештеріне дейін қарап, жаңағы консультациялық не істеу керек, ол пештен басқа тағы да өрт қауіпсіздік қағидалары бар ғой, мысалы үйдегі тоқ көздерін қалай қолдану керек, сондай да жұмыстар жүргізіледі. Және де осындай эфирлер арқылы да, жаңағы әлеуметтік желілер арқылы әртүрлі акциялар ұйымдастырылып, жаңа балабақша, мектептер болсын, біздің мемлекеттік қызметшілер арасында да үлкен осындай жұмыстар жүргізіледі, профилактикалық, ол жаңағы жадынамалар болсын, әртүрлі жаңағы оқу жаттығу жұмыстарын да жүргізіледі. Ол үлкен ауқымды жұмыс жүргізіледі да, ол тамыз айынан бастап осы жылу беру маусымы аяқталғанға шейін жүргізіледі ол жұмыстардың барлығы. Жақсы, енді өздеріңіз анализ жасап отырасыздар, мониторинг етіп, енді жалпы мына өрт көбінесе неден тұтанады? Бұл мына тұрғындардың салғырттығынан ба, немесе осы ғимараттардағы қауіпсіздік ережелері, яғни қауіпсіздік талаптардың сақталмауынан туындай ма? Енді ол әр кезде, енді біз негізінен егер де енді анализ дегенде қай жағы басым дегенім, статистикаға сүйенетін болсақ, негізгі ең көп өрттердің себептері ол әрине тоқ көздерінің дұрыс қолданбауынан болып табылады. Тұрғындардың ғимаратта болсын, ол жаңа тұрғын үйлерде де, ғимараттарда, әртүрлі ұйымдарда да негізгі себептердің бірі ол тоқ көздерінің дұрыс қолданбауы. Екінші үлкен себептердің бірі бұл адамдардың салғырттығынан жаңағы болып жатады өрттер. Сосын әрине де қазір жылыту маусымы, жылу беру маусымы болғандықтан ол пештердің дұрыс қолданбауынан негізгі себептер, және де бізде балалардың отпен ойнауынан да себептер болады. Осы ең негізгі себептерді әкелетін болсақ, негізгі
негізгі осы себептер. Я тұрғындардың өзінен. Әрине, ол жаңағы тоқ көзіне келетін болсақ, мысалы, ол бір тоқ көзіне бірнеше әртүрлі электр құрылғыларын қосу. Білемізді, телефонды қосады, холодильник, теледидар, тағы да басқа, ол үлкен жаңағы нагрузка дейміз, ол үлкен жаңағы қысқа тұйықталу дейді, қысқа тұйықталу пайда болып, одан да өрт шығып атады. Енді пешке келетін болсақ, ол жаңағы айтып кеткен ережелерді сақтамаудың кесірінен болады. Балалардың отпен ойнауы, ол балалардың қолына жетті. Қолы жететін жерлерге әртүрлі сіріңке тағы да басқа да жаңғыш материалдарды қою жаңағы себебінен болып жатады. Енді адамдардың салғырттығы дегеніміз ол әртүрлі себептер болады. Ол жаңағы өртті өздері де жағып кетіп мүмкін, мысалы, бірдемені тамақты қосып, мысалы, тамақ, кәдімгі үйдегі тамақты да жаңағы әртүрлі құрылғыны қосып кеткенін өзінен өрттер шығып жатады. Сол негізгі себептер осы болып табылады. Сондықтан біз әрине осы реттік шаралар кезінде де осы эфирлерді де қолданып, әрине халықты ең қарапайым өрт қауіпсіздік қағидаларын сақтау, ол жаңа өздеріңіздің жаңағы және жақындарыңыздың иә өмірін қауіпсіздігін және де өмірін сақтап қалуға келеді. Өйткені жылыту маусымынан бері статистикаға сүйенетін болсақ, мысалы 900-ден астам өрт болды. Осы жылу беру маусымы басталғаннан бері республика бойынша 900-ден астам өрт тіркеліп, 40-тан астам адам қаза тауып, 30 шақты адам әртүрлі жарақат алды. Ол дегеніміз әрине үлкен мәселе негізінен. Өте көп. Иә, енді мәселе. Енді былтырғы осы кезеңмен салыстырып айтқанда қалай? Енді өсті ма? Негізгі бір қалыпты, енді ол айтуға келетін болса бір қалыпты болып табады. Енді ол әлі айту қиын. Кен жылыту маусымы жаңа басталып отыр. Иә, осы ең басталғанның өзінде 900-ден асып отыр. Әрине. Енді алдыңғы жылғы статистикамен салыстырғанда бір айтарлықтай өсу немесе азаю байқалмайды. Жақсы, енді осы жылыту маусымы аяқталғанға дейін тек жақсы болсын, өрт қайталанбасын, болмасын деп тілейміз. Бізге студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап берген төтенше жағдайлар министрлігі өртке қарсы қызмет комитетінің бас маманы Елдос Зияда болатын. Сізге көп рахмет. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. 2029 жылға қарай жасанды интеллектінің ақылы адамнан аспаса кем түспеуі мүмкін. Ғалымдар осылай деп отыр. Бұған дейін жүйе адамның орнын алмастыра алмайды деген пікір айтылатын. Дегенмен цифрлы ғалам адамзат тұрмысына дендеп еніп келе жатқанын көрсетеді. Көз іліспес қарқынмен дамып жатқан технология әлемінің беймәлім тұсы қаншама? Ол жайында келесі материалдан білейік. Қытай қасқыр робот жасап шығарды. Бұл ең жыртқыш аң екені белгілі. Жеті қараңғы түнде анық көреді, сақ құлақ, одан қалды 200 миллион иісті ажырата алады. Қытайлар қасқырдың осы қабілеттерін есепке алған болу керек. Жай робот емес, жауынгер роботтар жасап шықты. Егер сынақтан сәтті өтсе, қорғаныс саласында қолданады. Төрт аяқты құлтемір арнайы барлау құралдармен жабдықталған, суық қарумен қаруланған. Болашақта бұл роботтар тек әскери мақсатта емес, өрт сөндіру, өнеркәсіп және химиялық кәсіпорындарды тексеру, жалпы адам үшін ең қауіпті салаларда пайдаланылмақ. Бұл болат жауынгерлер өзара әрекеттесудің күшті мүмкіндіктеріне ие және әртүрлі жағдайларда, соның ішінде қала көшелерінде, зауыттарда және шахталарда күрделі миссияларды орындай алады. Орталық басқару құралымен бірге бүкіл отряд 2 шақырымға дейін жетеді, ал батареяның қызмет ету мерзімі 3 сағат. Илон Маск 2025 жылы, ал жасанды интеллект саласындағы кей сарапшылар 2029 жылға қарай ақылы адамнан кем түспейтін жасанды сана енді пайда болады деп болжайды. Яғни AI-дан AGI-ға қадам басу. Бұл екеуінің айырмашылығы неде? Айталық, қазіргі жасанды интеллект модельдері тек бір салада ғана жұмыс істейді. ChatGPT мәтіндік үлгілер жасайды, DALL-E немесе Midjourney ғажап бейнелер, суреттер жасауға арналған. Ал Wix сияқты компаниялар жасанды интеллектіні веб-дизайн үшін пайдаланады. Ал жалпы мақсаттағы жасанды интеллект бұл адам сияқты бәрін жасай алатын гипотетикалық бағдарлама. Ол жаңа дағдылар мен жағдайларға бейімделіп, адамның қатысуынсыз өз бетінше үйрене алады және адам санасын түсіне алады. Қазірде көптеген жасанды интеллект белгілі бір тапсырма үшін жасалған. Ал жалпы жасанды интеллект когнитивті тапсырмаларды кең ауқымын адам сияқты орындай алатын немесе адамнан да асып түсетін жүйе. Жасанды интеллект саласында нанотехнология адам миын компьютерлермен байланыстыру, олардың арасында үздіксіз интерфейс құру мәселесі маңызды рөл атқарады.
Германияның аналитикал компаниясының болжамына сәйкес, жасанды интеллектке негізделген бағдарламалар мен жобалардың әлемдік нарығы жыл сайын 28%-ға өсіп отыр. Ал ғасыр ортасына қарай бұл көрсеткіш 57%-ға жетуі мүмкін. AI технологияларын дамыту бойынша әлемдік көшбасшы ақш екені белгілі. Жасанды интеллектті дамытуға салынған инвестициялардың ең көп көлемі осы елге тиесілі. Былтырғы жылдың қорытындысы бойынша бұл сома 328 миллиард доллардан асты. Ақш мұндай жетістікке ірі компаниялардың Google, Facebook, Amazon және Microsoft-тың арқасында қол жеткізді. Іздеу жүйелері ұсыныс алгоритмдерінен бастап автономды көлік құралдары мен медициналық технологияларға дейінгі көптеген өнім қолданысқа енді. Жапонияда жасанды интеллект технологиясын белсенді түрде енгізіп келеді. Ел билігі қоғам 5-0 әлеуметтік экономикалық және мәдени тұжырымдамасын ұстанады. Ол өмірдің барлық салаларында цифрлық технологияларды қолдануға негізделген. Мұнда жасанды интеллект технологияларын дамыту саласындағы ғылыми зерттеулер мен инновацияларға салынған инвестиция көлемі 8 миллиард долларға тең. Келесі 5 жыл ішінде Жапония түрлі ғылыми зерттеу және тәжірибелі конструкторлық бағдарламаларға 225 миллиард доллар жұмсауды жоспарлап отыр. Фариза Жанганаева, 24. Балалардың цифрлық сауатын ашатын отандық жоба Финляндияда ресми сертификат алды. Қазір Қазақстандық оқыту платформасы бойынша 13 елдің бүлдіршіндері білім алып жатыр. Білім сапасы бойынша әлемде көш бастап тұрған фин елінде жоғары құрметке ие болған бұл қандай жоба? Тілшіміз Нұрғанат Қанапиядан білейік. Астаналық оқушылар смартфондағы Коди Плей қосымшасы арқылы бағдарламалауды үйреніп жүр. Мәселен, 7-ші сынып оқушысы Алинур Асқарбегұлы ақылды тосқауылдың жұмыс механизмін құрастырып, басқаруды меңгерген. Ол үшін қосымшаға тосқауылдың бағдарламасын бастан аяқ өзі жасап енгізеді. Осылай бағдарламаны құрап болғаннан кейін біз осылай қосамыз. Міне, қосылған кезде ультра қашықтықтық сенсор осыны көрген кезінде ақылды тосқауыл ашылады, сосын біраз уақыттардан кейін жабылады. Бұл жоба көліктің жылдамдығын басқарып отырады. Көлік жақындағанда өзі ашылатын, өзі жабылатын дейді болып тұр, сондай? Иә, сондай жоба. Коди Плей цифрлық сауат ашуды таптырмас құралға айналды. Қазір елдегі 100-ге жуық мектепте оқытылып жатыр. Балалардың қызығушылығы жоғары. Бір қарағанда ойын сияқты көрінген бұл жоба айтарлықтай білімді қажет етеді. Яғни бір затты құрастыру үшін бірнеше пәнді меңгеру керек, дейді мамандар. Шынайы түрде бала өзінің жобасын жасап көрсетеді. Мәселе, мына біздің жаңа ақылды үй деп айтып жатырмыз. Мына жарықтың қосылуы, болмаса жаңағыдай неше түрлі технологиялардың болып жатқан осының жобасын бала өзі үйде жасайды. Сабақта отырып. Оған арнайы кабинет қажет жоқ, қолындағы смартфон. Жаңа бала ойын ойнайды бір жағынан, жаңа жобаны жасайды. Сөйтеді әлгі жаңа жасалған жобаға жан бітіреді. Ол жерде енді бірнеше дағды қажет болады. Ол физика қажет, жаңа датчиктерді, ана схемалар жасау үшін химия қажет деген сияқты, анау ара қашық есепті үшін математика, геометрия қажет деген сияқты. Сонда қарасаңыз, осы өнім арқылы бала бірнеше дағдыларды игеруге таптырмас бір дүние болып тұр. Мұғалімдер де қосымшаға оң баға беріп отыр. Кейінгі кезде балалар көшеде көрген заттарына ден қойып қарайтын болған. Яғни маңайдағы құрылғылардың жұмысына назар аударып, соны сабақта өз қолдарымен жасап шығаруға ниетті оқушылар көбейіп келеді, дейді олар. Осы кодоплайды өтіп жатқаннан кейін балалар айналасына зейін қойып қарайтын болды. Яғни жолдан өткен кезде күнделікті 3-4 рет олар жолдан өтеді. Сол кезде жаңағы светофор қалай істейді екен, неге ол онша уақыт жанады, жасыл, сондай ой келді де олар осында келіп сұрайды. Светофор қалай істейді? Оларға осы кодоплайды көрсетем, яғни олар кодоплайда құрастырады. Қазір Қазақстандық оқыту платформасы әлемнің 13 елінде оқытылып жатыр. Жақында Финляндияның білім сапасы сертификатын алды. Сонымен қатар Ұлыбританияда жылдың үздік инновациялық жобасы атағына ие болды. Қазіргі уақытта жоба авторлары платформаны басқа да елдерде таратуға бел буып отыр. Нұрғанат Қанапия, Арыстанбек Оспанов, 24 кезет. Биыл Батыс Қазақстан облысының 400-ден астам тұрғыны жаңа мамандық меңгерді. Мемлекеттік бағдарлама аясында ұйымдастырылған қайта даярлау курстары нарықта сұранысқа ие 37 саланы қамтиды. Мансап орталық мамандарының айтуынша, қазір өңірде тігінші мен логопед, психолог тапшы. Елена Саладовникова бұрын кондуктор боп істеген, аяғын сындырып бірнеше ай ем алған соң басқа мамандық меңгеруге мәжбүр болған. Мансап орталығы арқылы тігінші курсына түсіп, киім пішуді үйренген. В целом, всем доволен. Спасибо государству. 5 ай бойы ем алғанда жұмыссыз қалдым деп уайымдап жүргенімде қолдау таптым. Оқуда стипендия төленді, артынша бірден жұмысқа орналастым.
Индира Бабинова оқушылар формасынан бастап спорттық және арнаулы киім тігетін цехті басқарып отыр. Биыл ашқан кәсібіне мамандарды мансап орталығы арқылы тапқанын айтады. 13 человек у нас на сегодняшний день. Қазір 13 адам еңбек етеді, бәрі де бізде үйренген мамандар. Жалпы білікті тігіншіге сұраныс көп. Болашақта өндіріс ауқымын кеңейтуді ойлап жүрміз. Яғни қосымша адам алуға тура келеді. Әсіресе жастар қызығушылықтан садеймыз. Жаңа кәсіпті меңгеруге ниет еткендерді 12 оқу орны қабылдайды. Мысалы, мына кәсіби біліктілікті арттыру орталығында 30 мамандық бойынша білім алуға болады. Биыл тұрғындарды жұмыспен қамту бағдарламасы аясында 173 адам қайта даярлау курстарынан өткен. Работодатели выбирают нашу учебницу. Бізге болашақ мамандарды жұмыс беруші жолдайды. Биыл тігіншілерге сұраныс көп болды. Облыстың түкпір-түкпірінен 16 адам жолдамамен келді. Жұмыспен қамту бағдарламасы аясында білім алғандардың арасында қайтарымсыз грант алып, кәсіп ашқандар аз емес. Батыс Қазақстан облысы бойынша 237 мекемеден қысқа мерзімді оқу курстарын ұйымдастыруға өтініш түскен болатын. Орал қаласы бойынша 36 мекеме қысқа мерзімді оқу курстарына көбінесе тәрбиеші, тәрбиешінің көмекшісі, есепші, оператор котельный, массажист, логопед сияқты мамандықтарға сұраныстар көбіне түсуде. Бүгін күнге 405 адам оқу курстарына жолданылған болатын. Биыл 300-ге жуық тұрғын қысқа мерзімді оқу курстарында білім алып жұмысқа орналасты. Өңірде мамандарды қайта даярлауға 70 миллионнан астам теңге бөлінген. Мансұр Есқожин, Альбина Құмарғалиева, Ербол Меңдіғалиев, Болат Жарылғасов, 24KZ, Орал. 18-ші қараша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің құрылған күні. Аталмыш орган мемлекеттің қазынасына қол сұққан қылмыскерлерді анықтап, парақорларда әшкерелеп келеді. Биыл алғашқы 8 айда 1300-ге жуық істі тіркеген. Тілшіміз Мерей Қанапия толықтай баяндайды. Антикордағы қызмет ету сырт көзге оңай болып көрінуі мүмкін, алайда ішінде қауіппен бетпе-бет келіп жататын жағдайлар жиі болып тұрады. Дәл сондай оқиға капитан Мирам Хамитжанның басында болған. Мирам Хамитжан антикорда 7 жылдан бері қызмет етеді. Осы уақыт аралығында 100-ден астам тергеуге қатысты. Алайда былтыр әлдегімдер оның қызметіне байланысты үйінің алдында соққыға жығады. Абырой болғанда қорғанып үлгеріп, қылмыскердің қаруын тартып алады. Дубинканы алып қалған кезде екіншісі жай тұрған. Ол бірінші бастады қашуға. Сосын дубинканы алғаннан кейін жаңағы нападавший ол да қашуға бастады. Мен бірақ оларды жете алмадым. Сосын тағы үшіншісі болды. Ол организатор ретінде. Получается, ол мен өзі сотрудник полициядан. Мен данымды базадан алды, үйде қайда тұрамын, машинам қандай, соның примерно графикін айтып берген. Олар дайындалған ғой, арнайы спецодежда дейді ғой, сондайды киіп, бастарында бейсболка, очки, солай дайындалып келген ғой. Кейін іске полиция араласып, қашқындарды ізін суытпай ұстады. Тергеу барысында ұйымдастырылған шабуылдың сыбайлас жемқорлыққа қатысы бар тұлғаның тапсырысымен жасалғаны белгілі болды. Нәтижесінде олар 3-тен 5 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылды. Содан кейін мен білдім, ол мен қызметіме байланысты екен. Өйткені ол кезде мен орталық аппаратта тергеуші болдым. Бір әртүрлі резонансный дейтін қылмыстық істерді тергеген. Енді халыққа қызмет ету оңай емес. Қызмет берік мінезді, шыдамдылықты және төзімділікті қажет етеді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі президентке тікелей бағынатын және есеп беретін мемлекеттік орган. Ондағы әр қызметкер елдің болашағы мен даму жолында аянбай қызмет етуге міндетті. Қазақстан өркендеген мемлекет пен жемқорлардан азат, әділ қоғам болатына және агенттіктің жұмысы келер ұрпаққа өз жемісін беретініне сенім білдіреміз. Жемқорлық фактілері туралы хабарлаған азаматтарға төлемдер ұлғайтылды. Олар пара немесе залал сомасының 10% алуға құқылы. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі 2022 жылдан бері мемлекетке және квазимемлекеттік сектор субъектілеріне құны 1 триллион 90 миллиард теңге шамасында мүліктік активтермен қомақты қаржыны кері қайтарды. Соның есебінен елде 50-ден астам мектеп ашылды. Алда тағы 30 білім ордасы салынады. Мерей Қанапия, Мұрат Әріпхан, 24 KZ.
Алматы облысында зағип балаларға арналған әдеби кітап жарық көрді. Брайль қарпінде басылған жинаққа қолынан қалам түспеген 22 қаза ақын жазушының 30 әңгімесімен өлең енді. Жоба авторы Мақпал Мұсаның айтуынша, әлемді саусақ ұшымен танитын балалар үшін айналайын кітабы ерекше сыйлық болмақ. Себебі елде Брайль қарпінде басылған қазақ тілінде кітаптар жоқтың қасы. Аталған жинақ балалардың көркем ойлау қабілетін шыңдап, бедерлік қарпті оқу дағдысын дамытуға, сол арқылы рухани танымдық білімін арттыруға көмектеседі, дейді жоба авторы. Мың данамен жарық көрген кітап барлық өңірдегі зағип балалар мектептеріне, арнайы ұйымдар мен кітапханаларға тегін таратылады. Біздің елімізде арнайы типография жоқ, білесіздер. Сондықтан бұл кітапты біз Түркия мемлекет арқылы шығарып келдік. Енді бірінші жұмысымыздың басы ізгілікті әлі де жалғасады. Елімізде жалпы методикалық, біз әдеби танымдық, мұнда кітаптар жоқ, қазақ тілінде кітаптар жоқ. Дегенмен бұл бір жақсылықтың бір жаңа бастамасы деп қабылдап отырмыз. Қазақтың бұл әншісі Бибігүл Төлегенова биыл 95 жасқа толады. Мерейтойға орай Астанада атаңызға айналған өнер майталманының құрметіне концерт өтті. Астана опера сахнасындағы кеште жестаңдай әншінің шекпеннен шыққан шәкірттер мен үзіңгілес әріптестері өнер көрсетті. Ал әншінің өзі бұл жолы көрермен қатарынан табылды. Ғибратты ғұмыр иесі 70 жылдан астам сахнаның сәнін келтірді. Оның тұмадай тұнық үнін талай буын тыңдап өсті. Ұлт мақтанышы Бибігүл Ахметқызының репертуары өте бай. Ән қоржында қазақтың халық әндерімен қатар әлемдік музыка жауқарлары көптеп кездеседі. Соның бір қатары осы кеште шырқалды. 90-ның торқасына шыққан тұлға Қазақ ұлттық консерваториясында кеңесші. Ендігі парызым жастарға өмірлік өсиет айту, дейді дарын иесі. Мұның барлық жеңілдікпен келген дүние емес. Қаншама айтқанмен қандай жоғарыма дәрежелі әнші болам, одағы дәрежелі мәдениет санасы болам дегенше, әуелі өзіңнің туған еліңді, мәдениетіңді біліп алу керек. Еңбек етіп жас шақта білім алсаң, бақ орнайды басыңа нардай шоққан деді. От шөккен нардай басыма Құдайға шүкір, бақым, бақытым өзімнің мәдениетім, өзімнің дауысым арқылы, қазір міне осы халықтың алдына сыйлық құрметті адам болып отырмын. Соның өзіне әрине мен бақыттымын, Құдайға шүкір. Менің Қазақстаным. Астанада осындай атаумен Шәмші Қалдаяқова әндерінің халықаралық фестивалі өтті. Оған шетелдерден де өнерпаздар жиналды. Атап айтсақ, Қырғызстан, Әзербайжан, Украинадан арнайы опера майталмандары ат басын бұрды. Олар еш бойы вальс королінің танымал туындыларын қазақ тілінде шырқады. Сондай ақ қазақ концерт солистерімен бірге ән айтып, көпшіліктің қошеметіне бөленді. Концертте біртуар тұлғаның ұлы мәдениет саласының үздігі Мұхтар Қалдаяқов дирижерлік етті. Басты мақсат – ұлы сазгердің шығармашылығын жан жақты насихаттап, дарынды жастарға қолдау көрсету, дейді ұйымдастырушылар. Мен Шамшының өнерімен осы фестивальға дайындық кезінде таныстым. Оның әндері сырлы, адамды баурап әкетеді. Бірнеше шығармасын арнайылап тыңдап шықтым. Оған қоса Шамшы секілді дарын дүниеге келген сіздің елде қазақ халқының алдында ән шырқаймыз. Бұл үлкен жауапкершілік, сондықтан қатты қобалжып тұрмын. Бұл фестиваль негізі жыл сайын өтіп келе жатыр, бірақ халықаралық деңгейде бірінші рет болып тұр. Осы Шәмшінің бір әні болса да, сол елдің қатардағы жауынгер емес, елге танымал болған, еңбегі сіңірген өнерпаздардың қоржынына ену арқылы, ол міндетті түрде сол елге тарайды ғой. Ұлыбритания Spear қанатты зымыранын сынақтан сәтті өткізді. Бұл туралы елдің қорғаныс министрлігі хабарлады. Олардың айтуынша сынақ жұмыстары Швецияның Вицел полигонында жүргізілді. Тәжірибе барысында құрылғының нысанаға дәл және алдын ала белгіленген бағыт бойынша жете алатыны анықталды. Ал ұшуға шықтығы шамамен 100 шақырымнан асады. Жарылғыш бөлігі радиолокациялы бағыттау жүйесімен жабдықталған. Бұл қару әуе қорғаныс жүйесінде кеме және қарсыластың броня техникасымен күресу үшін қолданылуы мүмкін. Әзірге айтарымыз осы, жаңалық күтіңіздер.